Сәлем достар, біздің YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Біз сіздермен бірге үй алу жолдарын, қалай баспаналы болу, қалай берекелі болу, қалай өз отауынды тігу сияқты құпия былай айтқанда кеңестермен бөлісіп жатырмыз. Соның алдағы видеоларда сіздер 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының барлық қыр-сырын, барлық жігін ашып, шашып сіздерге бөліп, барлығын түсіндіріп бердік. Сонымен бірге баспана кит ипотекалық бағдарламасы бойынша келелі әңгіме дүкен құрдық. Енді сіздер осы ипотекалық бағдарлама бойынша барлық ақпаратты білесіздер және қатыса аласыздар және үй аласыздар. Дәл осы кезде тағы қандай басқа да былайша айтқанда құпияларың бар деп әрине сұрауыңыздар мүмкін. Ондай сұрақтар келеді бізге. Сондықтан біз осымен тоқтап қана қоймай, басқа да кеңес, ақылды кеңес, пайдалы кеңес беру үшін сіздермен тағы бір рет жүздесіп отырмыз. Менің атым Айбар Олжаев. Біздің каналымызға жазылыңыз, қоңыраушаны басыңыз және бізде шығып жатқан барлық жаңа видеолармен хабардар болыңыздар. Бізбен бірге болып, бізден көз жазып қалмаңыздар, ең бастысы. Достар, біздің бүгінгі тақырыбымыз осы ипотека алып жатқанда, жалпы үй алып жатқанда кішкене ақшаны үнемдеуге бола ма деген бір сұрақтың жауабы болады. Оның қандай құпия тұстары бар? Соны біз кеңірек талқылайтын боламыз. Бүгін мен енді 2015 жылдан бері ипотека саласында жұмыс істеп жүргендіктен, әрине бұқаралық ақпарат құралдарымен де, басқа да азаматтармен бірге пікір алмасып, жаңа өзім түсініктемен беріп, барынша түсіндіріп, осы бір үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп келе жатырмын осы уақыттан бері. Сондықтан әрине маған өте көп қоңыраулар шалынады, өте көп сұрақ қойылады. Сол сұрақтардың бәріне мүмкіндікше жауап беруге тырысамын. Осы видеоның да бір мақсаты сіздердің көкейінде жүрген сұрақтарыңызға сіз білмейтін бір құпиялардың көлеңкелі тұстарын ашу болатын. Сондықтан әрине осы бір 5-10 минуттың ішінде сізге барлық былайша айтқанда құпияларды айтып беруге тырысатын боламын. Сонымен қалай ақша үнемдейміз? Жақсы, үй алғымыз келеді, ипотекаға қатысамыз, алғашқы жарнаны жинап қойдық. Енді не істейміз? Кішкене бір өзімізге де бір үнемдеу жолдары бар ма? Бар. Ең бастысы, бәріміз енді бірдей риэлтор емеспіз ғой. Риэлторлар әрине оны жақсы біледі, бірақ нарыққа үйін сатуға қойған азамат онымен сатып алушы саудаласады деп есептейді де, оның бағасын сәл нарықтан жоғарырақ қояды. Біздің мақсатымыз оны түсіру және өзімізге қажет бағаны алу. Ол мүмкін. Сондықтан ең бастысы айласы саудаласу. Жақсы саудаласу керек. Біз енді былайша айтқанда шығыс базарында көптеп жүреміз ғой. Сол кезде көріп жатамыз, саудаласып жатады. Сондықтан сізге де саудаласу керек және барынша сатушының бағасын түсіру керек. Сатушы екі былайша айтқанда себеппен үйдің бағасын түсіре алады. Біріншісі, егер оған қатты ақша керек болып жатса, үйді тез арада сату керек болса, басқа жоспарлар күйіп бара жатса, немесе көшіп бара жатса, ол әрине тез сату үшін сіз ұсынған бағаға келісуі мүмкін. Екіншісі, сатушы алдын ала үйдің бағасын тым жоғары көтеріп қойса, әрине ол бірден жаңағы өзінің орнына қайтып келіп түсуі мүмкін. Сондықтан осы мәселеде өте мұқият болыңыздар, көп ақшаға шығындалып қалмаңыздар. Өйткені ол ақша сіздің қалтаңыздан шығып жатқан ақша, сіз оны ипотека алсаңыз, кейін бәріңіз өзіңіз жаңағы процентімен қосып қайтарып беретін боласыз. Сондықтан бұл мәселеде өткен үлкен бір назар аударыңыздар. Екінші мәселе ипотеканың төлеу жолдарында. Бұл жақта бір үлкен үнем жатыр. Оны көбісі айта бермейді, бірақ өздеріңіз мүмкін шет жағасын естіген шығарсыз. Ипотекада төлеудің екі жол бар. Біреуі аннуитетті, екіншісі жаңағы негізгі қарызды барлық мерзімге теңдей бөліп төлейтін дифференциалды түрі деп аталады. Осы екі түрді былайша айтқанда таңдау арқылы сіз кішкене ақшаңызды ықшамдай аласыз. Аннуитет былайша айтқанда сізден көбірек шығын шығады. Өйткені сіздің жаңа артық төлеуіңіз банкке көбірек болады. Себебі аннуитетте ең басында, ипотеканың басында сіз банкке процент төлейсіз, ипотеканың аяқ жағына ғана өзіңіздің жаңағы негізгі қарызыңызды төлей бастайсыз. Дифференциал онда артық төлем сәл аз болады. Ол сізге қаржылық жағынан былайша айтқанда тиімді. Өйткені сіз көп шығындалмайсыз. Бірақ сіз басында банк процент сіздің жаңа негізгі қарызыңыз бүкіл несие мерзіміне бөлінгендіктен сізге басында банк проценті көбірек үстіне қосылады. Сіздің ең алғашқы айдағы, мысалы жылдағы ай сайынғы төлейтін төлемдер өте үлкен болады.
сіз оңыңыз қалтаңыз көтере ме, әңгіме сонда жатыр. Сондықтан мысалы сіз бір ипотеканы аннуитетті түрде алсаңыз, банк оған келісуі мүмкін, ипотека берем деп. Ал дәл сол соманы мысалы дифференциалды түрде алам десеңіз, банк сізге келіспей қоюы мүмкін. Себебі алғашқы айларын төлейтін сіздің төлем қабілеттілігіңіз жетпей қалуы мүмкін. Әңгіме осында. Сондықтан егер сіздің төлем қабілеттілігіңіз жетіп тұрса, мен жеке өзіміз маман ретінде сізге дифференциалды төлеммен төлеуге кеңес беретін. Өйткені ол сізге кішкене үнем алып келеді. Тағы бір үлкен қулыға, мысалы сіз ипотеканы 10-15 жылға алдық дейік, бірақ сіз 10-15 жылға жеткізбей артық үстен ақша қосып жауып тастасаңыз, немесе оны сатып жіберіп басқа біреу сіздің орныңызға жаңағы негізгі қарызды төлеп беріп босатсаңыз, ол кезде сізге дифференциалды төлем үлкен пайда алып келеді. Себебі бірінші күннен бастап сіздің негізгі қарызыңыздың бөліктері жабыла бастайды. Ал аннуитетті түрде біріншісі сіздің негізгі қарызыңыз кішкентай ғана бөліктер жабылады да, қалғанның барлығы жаңағы банктың проценттері болады. Сондықтан әрине бұл жағынан алғанда дифференциалды төлем пайдалы. Аннуитет есепке жақсы. Сізде ай сайын нақты бір ғана, былайғыша айтқанда, төлем мөлшері белгіленіп береді. Мысалы 100 000 теңге. Сіз енді ай сайын неге қарап, графикке қараудың қажет жоқ. Сіз білесіз, 100 000 теңге төлей бересіз, ай сайын төлей бересіз. Сонда сіз жаңылмайсыз. Ол әрине азаматтарға өте қолайлы. Дифференциалды төлем ай сайын жаңағы төлем несі өзгеріп отырады. Әрине ол түсіп отырады. Басында үлкен бір сома болады, одан кейін ақырын түседі, бірақ сіз енді нақты қанша төлейтінін білу үшін сізге графикке қарауға, ай сайын графикке қарап отыруға тура келеді. Сондықтан әрине таңдау сіздің өзіңізде ғана, бірақ ипотека алғанда ақшаны үнемдейтін негізгі жолдар осындай. Тағы бір үшінші жолы бар. Ол мүмкіндігі жеткенше ипотеканы аз мерзімге алу. Аз мерзімге алсаңыз, соғұрлым сізге үстен артық төлейтін проценттері аз болады. Мысалы 7-20-20 ипотекасында мен өзім жеке есептегенде, кейбір сомада мысалы 10 миллион теңгенің үйін алдық, 8 миллион банк берді, 2 миллион сіз төледіңіз, және 25 жыл қалдық дейік. 25 жыл қалғанда артық 20 жыл қалсаңыз 67 мың теңге, мысалы 77 мың теңге төлеуіңіз мүмкін, ал 25 жыл қалсаңыз 67 мың теңге төлеуіңіз. Сонда арадағы былай қарасаң ара қашықтық жаңағы несі, ақшаның несі арасы 10 мың теңге ғана. Сол 10 мың теңгеге бола, мысалы сіз 5 жыл артық төлеуіңіз мүмкін. Оданша ай сайын 10 мың теңгені кішкене артық төлеп, 25 жыл емес 20 жыл қалған дұрыс. Ода сіз көп ақша үнемдейсіз. Біраз айтқанда біршама ақша үнемдейсіз. Оны мысалы 15 жылға қысқартсаңыз, әрине там 10 емес 20 мың теңге артық төлейтін болса, оған қалтаңыз көтеретін болса, әрине үйтіп жаңағы несін мерзімін қысқарта берген жөн. Сондықтан менің 3 үлкен кеңесім: бірінші саудаласу, екінші мүмкіндік болса дифференциалды түрін таңдау, үшіншісі барынша сығымдап аз мерзімге алу. Төртінші жол бар, ол енді әрине мүмкіндігіңіз жетсе ғана, ол алғашқы жарнаны 20%-тен кішкене көбірек беру. Мүмкіндігіңіз болса, барлығы қолыңыздағы ақшаны онша алғашқы жарнаға жіберіңізде, сонда банктың сізге беретін ипотекалық кредит сәл төмендеу болады да, сіздің қарызыңыз азырақ болады. Осы 4 қарапайым ғана, былайша айтқанда, пайдалы кеңес сізге біршама ақша үнемдеуге мүмкіндік береді. Екінші мәселе, жалпы мемлекеттік тұрғын үй ипотекалық бағдарламалардың ставкасы өте төмен болғандықтан, сіз инфляция деген тағы бір ұғымды қашанда ескеріп жүріңіз. Бізде кем дегенде 6% жылдық инфляция деп есептесек, сіздің ипотекаңыз мысалы 7-20-20 бағдарламасымен 7%-ға алсаңыз, әрине инфляциямен есептегенде сіз былайша айтқанда бөліп төлеу, жаңағы рассрочка дейді, соған алған сияқты болып тұрсыз. Сондықтан әр былайша айтқанда бүгінгі күннің теңгесімен осыдан 100 күннен кейінгі 100 теңгенің бағалары әртүрлі болады. Бүгінгі күннің 100 теңгесі әрине қымбаттау болады. Ертеңгі күннің 100 теңгесі өзінің құнынан біршама процент жоғалтуы мүмкін. Сондықтан әрине инфляцияны ескере отырып, ипотеканың өзі, арзан процентпен алған ипотеканың өзі, былайша айтқанда үнемдеуге пара-пар екенін естен шығармаған жөн. Достар, осы бір 4 пайдалы кеңеспен мен сізге үнемдеудің нақты бір жолдарын айттым деп есептеп отырмын. Бізбен бірге болыңыздар. Бізбен бірге бұдан кейін де сіздердің сұрақтарыңызға қарап отырып, мен сіздерді көбінесе қандай мәселелер толғандырады,
қандай бір құпияларды ашқан дұрыс, соны қарап отырамын да, сол бойынша жаңа видеолар жаза беремін. Сондықтан арнамыздан достар, алыстамаңыздар, жазылыңыздар, лайк басыңыздар, қоңырау басыңыздар. Біздің видеоның астындағы сипаттамаларға сізге қажетті барлық басқа видеолардың сілтемелерін, басқа қажетті ресурстардың сілтемелерін салып қоямыз. Сондықтан комментарий жазыңыздар міндетті түрде. Сонымен бірге біздің инстаграмдағы парақшамыз бар, 72020s official. Оған да жазылып, өзіңіздің көкейіңізде жүрген сұрақтардың барлығына жауап ала аласыздар. Мен бүгін сіздермен қоштаспаймын. Келесі видеода кездескенше.